Медеу мұз айында аспаннан жұлдыз жауғалдыр. Қадірменді көрермендер, жарық жұлдыздарымызды қызыл кілем арқылы қарсы алатын біз. Медеу мұз айдыны нағыз жұлдыздардың ордасына айналды. Старофежа музыкалық фестивалінде танымал әншілерді экраннан ғана емес, бетпе-бет көруге мүмкіндік туды. Дәстүрлі шараға арнайы шақыртылған әртістерді алматылықтар ерекше құрмет, ыстық ықыласпен қарсы алды. Жиналған қалың жұрт қолтаңба алып суретке түсті. Ал жаһандық жұлдыздар өз әсерімен бөлісті. Мы на самом деле сегодня ночью прилетели и не могли уснуть, потому что мы смотрели, во-первых, вокруг, нам не хотелось спать, тратить время свое на сон. Поэтому рада, что мы здесь, Медео. Это вообще была наша мечта, приехать сюда. Арнайы төселген қызыл кілеммен ақш, оңтүстік Корея, Ресей, Үндістан, Жапония, Әзербайжан, Өзбекстан және Қырғызстаннан келген әншілер жүріп өтті. Әсіресе кореялық Astro Boys Band-ын күткен жастардың қарасы көп болды. Расымен де шоу жұлдыздар. Не деген халықтың ықыласы. Salam Kazakhstan, salam Almaty, one of yours, hello we are Astro! Алматы аспанын әнге бөлеген музыка мерекесіне Американың поп жұлдызы Анастейша шақырылған, ал кештің арнайы қонағы швед-иран әншісі Араш болды. People don't know that it's so modern here in Kazakhstan. Қазақстанды барлығы біле бермейді, алайда жыл сайын мұнда келетін халық саны арта түседі деп ойлаймын. Бұл сән салтанаты жарасқан, азаматтары бай, заманауи мемлекет, көркіне көз сүйсінер әсем табиғат, халқы өте қонақжай. Мен Қазақстан соның ішінде Алматыға келуге барлығына кеңес беретін боламын. Лазерлік қондырғылар, жарық диодты конструкциялар, экрандар, заманауи технологиялармен жабдықталған сахна және күшейтілген дыбыс дауысы. Сол арқылы музыканың дауысы бұрынғыдан да қатты естілді. Елдің танымал әншілері қатысқан музыкалық фестивальде 30-ға жуық отандық орындаушылар өнер көрсетті. Жүрегімізді алып, Астанадан ат терлетіп, арнайы келіп отырмыз. Көңіл күйіміз тамаша. Барлық әріптестеріме сәттілік тілеймін. Ұйымдастырушыға алғысымды білдіремін. Өте жоғары деңгейде дыбыс, сахна. Алғаш сахнаға айналайын әнімен шыққан болсам, сол әнмен көрерменге танылған болсам, Ескендір Хасанғалиев ағамыздың әні. Біраз сол әнді бүгін еске алып, сол әнді орындап тұрып, бірақ жаңа ша. Алматылықтарға айналайындар дегіміз келіп тұр, яғни. Для меня это честь на самом деле. Халықаралық музыкалық фестиваль екінші рет ұйымдастырылып отыр. Бұл өте ауқымды шара. Еліміз үшін, түркі тілдес елдер үшін үлкен мәртебе. Шарада түрлі музыкалық стильдер тоқтады. Фестиваль сонысымен ерекше. Алғашқы күні үздік халық әндері, ол композиторлардың күйлері мен шығармалары орындалды. Биылғы шараның басты ерекшелігі дәстүрлі әншілер танымал эстрада орындаушыларымен дуэт болып ән салуында. Старофежа халықаралық музыка фестивалі әлемнің 118 мемлекетінің телеарналары арқылы таратылды. Төрткүл дүние көз тіккен әнгеші мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Перизат Көмекбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.